Е, қаңғыбас, қақта жүрсің? Неге түнде үйге қонбадың? Өлә, Айнұр, сен алжиын дегенсің ба? Ей, мен деген түнде ғана үйге келсем, сен деген жаурап ұйықтап отыр екенсің. Сөзің ашығы, жаным ашып кетті саған ше. Үстімді көрпемен жаптым да, дальше өзім ұйықтап қалдым. Азанда ерте, таң атпай 6-да жұмысқа кетіп қалдым, жаным ау. Е, жүрсем, сендердің қамдарың ғой, ботам. Е, суайт, мен түнімен ұйықтаған жоқпын ғой. Не құлақтан шөп тұрсың? Қақта болғанын тез айт. Жарайды, шынымды айтайын, шынымды айтайын, түн тұр ғой. Е, суайт, түн емес, күн тұр ғой. Нервыма тиме, тез айт. Е, жарайды, ақыры шындықты айтып жатырық қой ше. Кеше жұмыстан келе жатсам, түнде ше, саяхатта митинг болып жатыр ғой, ойлашы, адам көп. Білесің ғой, мен митинг деген нәрсені көрсем болды, жүрегім, намысым шыдамайды, жұлқынып тұрамын ғой, білесің ғой. Шыдамадым, балдармен война кетіп қалдым. Бұртиғаныңды сүйдім, сүйгенім үшін күйдім, не десең де.